Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдодармада Айгүл Жұмашқызы. Биыл Көксу қант зауыты қамыстан қант шығармақ, бұл кәсіпорынның жыл бойы жұмыс істеуіне мүмкіндік береді. Осы жылғы жоспармен былтыр атқарылған жұмыстарды аудан әкімі Алмас Әділ Еңбекші ауылдық округі халқы алдында есебінде баяндады. Әкім есептері бұрынғыдан өзгерек. Биылғы карантинге байланысты онлайн форматта өтті. Көксу ауданы әкімі мен Еңбекші ауылдық округі басшысы байланысқа шықты. Тікелей эфирде атқарылған жұмыстар мен болашақ жоспарларды баяндады. Бұнасы құлан бағдарламалар бойынша тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Зарихат Амшай ауылынан 2 азамат, Бесқайнар ауылынан 3 азамат, ТЗ-8 тракторларын Қазагролизинг арқылы алынды. 2020 жыл Көксу ауданы үшін табысты болды. Құрылыс саласында да үлгерлеу бар. 7,5 мың шаршы метр тұрғын үй қолданысқа берілді. Мемлекеттік бағдарламалар негізінде халық жұмыспен қамтылып, апатты жағдайдағы ғимараттар жөнделді. Тозығы жеткен жолдар жаңарды, жаңғырды. Әлеуметтік маңызы бар мәселелер шешілді. Пандемияға қарамастан кәсіпорындар жұмысын тоқтатқан жоқ. Карантиндік талаптарды сақтай отырып, жұмысшылар кезекпен істеді. Нәтижесінде өндіріс көлемі 18,5 миллиард теңгеге жеткен. 2020 жылы 535,8 миллион тенге субсидия төленді, 250 миллион тенгеге 28 дана жаңа ауылшаруашылық техника алынды. Ірі қара малдың саны 3012 басқа, жылқы 1113 басқа артты. Сондай-ақ ет 264 тоннаға, сүт 547 тоннаға, жұмыртқа 582 мың данаға артып өндірілді. Көксу ауданы аграрлық аймақ. Аумақ тұрғындарының негізгі табыс көзі қант қызылшасы. Тәтті түбірді кәсіп еткен шаруалар былтыр зауытқа 250 мың тонна өнім өткізді. Ауырайы қолайсыздығы мен су тапшылығына қарамастан жиын терім мол болды дейді шаруалар. Биыл зауыт жоспары ауқымды. Қантты жаңа технологиямен өндірмек ниетте. Қамыстан шығарылатын қантты тростниктен соны өңдейді бастайды. Ол шикізат келді зауытқа, оны біз былтыр зауытты модернизация жасап өткізгеміз, 140 миллион теңге зауыт инвестиция құйып. Енді бұл зауыт біздің жоспарымызға сәйкес қант құлшасын қабылдағанша дейін осы тростникпен жұмыс істейді. Ол енді жыл бойы жұмыс істейді. Бұл жаңағы жұмыс орындарының арқарата жұмыс істеуіне және де салықтың ұлғаюына септігін тигізеді. Атқарылған жұмыстармен алдағы жоба жоспарларды баяндаған аймақ басшылары сұрақ-жауап кезеңіне өтті. Зылиха Тамшыбаева ауылының тұрғыны аудан әкімдігінен көмек сұрады. Айгүл Тұрайысованың ұлы мүмкіндігі шектеулі. Бүйрегіне 2 рет ауыр ота жасалған, бірақ медициналық тексеру кезінде баласының мүгедектік мәртебесі бар екенін растаудан бас тартқан. Мемлекеттен ешқандай қолдау алмаған ана тығырыққа тірелген, тағы бір маңызды операция қажеттігін айтып шырылдады. Бұл жағдайға байланысты аудан әкімі жауапты мамандарға арнайы тапсырмалар берді. Жерінде қиын болғандықтан бір бүйрегі қазір жетке келген шығар енді. Жұмыс жасап кішкене орнына келді. Енді екінші бүйрегіне ақыры алдында айтылды ма? Оны қазір көрсету керек, оны ертең уақытын өткізіп алмау керек. Ол бала болғандықтан ол өсіп келе жатқан организм болып қалады. Оны соны тездетейік, ең басты мәселе осы болсын, жақсы ма? Көмектесеміз деді, өткізіп береміз деді. Больницаға жатқызуына бәріне балаға көмектесеміз деді. Маған келіңіз деді ауданның главврачы, сол кісіге енді бұйырса барамын. Ерекше форматта өткен есеп беру жиынында тұрғындар онлайн қатысты, бірақ кері байланыс орнатуға интернет кедергі келтірді. Сондықтан көпшілік сауалдарын жолдай алмады. Айта кетейік, Көксу ауданында 34 елді мекеннің 20-сы ғана интернет желісімен қамтылған. Қазір бұл бойынша округ әкімдеріне тиісті тапсырмалар беріліп, инвесторларды тарту жұмыстары жүргізілуде. Мадина Берікқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Шымырда шешімін күткен мәселе көп. Жол жасау, мектеп жөндеу, балабақша қажет. Бұл туралы Ескелді ауданы Қарабұлақ ауылдық округінің басшысы тұрғындармен жүздесуінде айтылды. Берік Оңайбайұлы өткен жылға есеп берді. Биылға жоспарын ұсынды. Округ тұрғындарының арыз тілектерін тыңдады. Коронавирус болғаннан кейін көп халық осында келейін деген, сізге осы отчет береді дегенде, бізде өзімізде Шымырда группа бар, Шымыр тұрғындар деген. Сол группаға елдің бәрі осымыз телефонымыз осы 2-3 күннің ішінде өртеніп кетеді деді ғой. Сондықтан осындай сұрақтар келіп, проблема деген жетеді. Жиында тұрғындар тарапынан көтерілген мәселе көп. Ең маңыздысы Шымыр ауылын газдандыру. Газ құбыры дәл ауыл маңында жатыр, бірақ жұрт табиғи газ қызығын көре алмай отырмыз деп наразы.
Ал ауыл башысы сметалық құжаттар дайындалып жатқанын жеткізді, бірақ қай уақытта нақты қосылатынын айта алмады. Ақшаны сұрап отырмыз. Қайтадан меморандум расторгли, енді бұл опрашивать сумма. Сол бала, причина сол ғой. Әйтпесе шымыр бірінші кіру керек болған. Шымыр бар, Жетісу ауылы бар, Сырымбет ауылы. Осы біздің не бойынша, Ескелді ауданының бойынша, солар бірінші жанат айтқан, трех сторонный меморандумда сол ауылдар тұрған. Округ әкімінің есебі мына Шымыр ауылындағы мектеп қабырғасында өтті. Ауылдың проблемасын мектептен шықпай жатып ақ айтып жатты. Мектепке күрделі жөндеу жұмыстары қажет, төбеден су ағады, іші суық дейді. Сылақтары сыпырылып тұрған Мәншік Мәметов атындағы мектеп 1991 жылы салынған. Содан бері еш жөндеу жұмыстары жасалмапты. Шатыры шұрық тесік. Салдарынан қар еріп, жаңбыр жауса су сауғалап ішке ағады. Ауылда балабақша да жоқ. Бүлдіршіндер мектептің шағын орталығына барады. Дегенмен жаңа ғимарат салынса, тәрбие ошағы пайда болар еді. Берік Оңғалбайұлы мемлекеттік жекеменшік әріптестік арқылы нысанды іске қосу үшін кәсіпкер іздеп табуға қарекет етпек. Әкімнің айналысар тағы бір маңызды шаруасы бар. Ол мектеп оқушыларына еш кедергісіз интернетке қосылуға жағдай жасау. Былтырғы 20-шы жылы жасалған жұмыстарымызды айтып өттік. Енді жоспар бойынша 21-ші жылдың жұмыстарына жағы елдіңге таныстырып, олардың ой-пікірін біліп атырмыз. Интернет мәселесі көтеріліп атыр, оны да болашаққа деп өзімізге жоспарға тіркеп, келесі жылы халықпен кездескен кезде бетіміз ашық болатында осындай жұмыстар жасалды деп айтуға, жұмыс жасауға аппарат атынан жағы уәдемізді беріп жатырмыз. Самал Тұрғанбаева үш баланың анасы. Ұлдарын бос уақыттарын тиімді пайдаланса дейді. Себебі Шымыр ауылында не мәдениет үйі, не спорттық үйірмелер жоқ. Ал аудан орталығына күнделікті жетектеп бару мүмкін емес. Мәдениет үйі жоқ бізде. Мәдениет үйі балалар мысалы жастар қайда барады? Бос мысалы, студенттер бар, подростықтар бар мысалы. Оданша мысалы мәдениет үйі болса, сол жерде мысалы кеңдетілген залда спорт залдар, тренерлер қаладан келіп мысалы берсе де, болмаса ауылдан шықса да мысалы жастарымыз сол жерде жаңағы далада ойнағанша, көшенің еттері қуып сонымен ойнағанша, оданша спорт залда дайындалғаны жақсы болар еді. Жалпы ауданда оң істерде атқарылуда. Аудан орталығында көп қабатты үйлер алдына балаларға арналған алаңдар жасалды. Сондай ақ 140 адамға арналған дене шынықтыру сауықтыру кешені қолданысқа берілді. Енді көшелерге жарық тартылып, көгалдандыру жұмыстары жасалады. Жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қарабалық ауылы бойынша бірнеше көшелерге жаңағы шұңқырлық ямочный жұмыстар дейді, олар жүргізілді. Қарабалық ауылында Акименко, Панфилов, Қапсаматова, Лихачев көшелеріндегі орналасқан көп қабатты үйлердің алдына жағы ойын, балалар ойнайтын ойын алаңдары салынды. Қарабұлақ ауылдық округінде 22 мыңнан аса адам тұрады. Олардың дені ауыл шаруашылығы мен шағын кәсіпкерлікпен шұғылданады. Былтыр шаруалар дәнді дақыл өнімдерін 45% артығымен орындады. 136 мың тонна өнім жинады. 2021 жылдан да табыспен шықсақ дейді. Аялым Сансызбаева, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Ескелді ауданынан. Биыл Балқаш ауданында дене шынықтыру және сауықтыру кешені қолданысқа беріледі. Оған ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында қазынадан 1 миллиард 102 миллион теңгеден аса қаражат бөлінген. Бұл туралы Бақанас ауылдық округінің әкімі Қабыл Күлтебаев бояулы елді мекенінің тұрғындарында есептік жиынында айтты. Балқаш өңірі ауыл шаруашылығының алтын қазығы қағылған мекен, 15 ауылдық округтен тұрады. Тұрғындар 32 мыңнан асады. Аудан орталығы Бақанас, ең ірі округта 7 мыңнан аса тұрғын бар. Аудан орталығында әлеуметтік салада атқарылған шаруа аз емес. Мәселен, былтыр жұмыспен қамту жол картасы аясында ауданда 12 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жасалды. Ал Бақанас ауылдық округіндегі 5 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Сондай-ақ жарық диодты электроүнемдегі шамдар ауыстырылып, Бақанаста 20 жалгерлік тұрғын үй қолданысқа берілді. Былтырғы жылға қарағанда биылда көп, мысалы, екімдердің шамасында тартылып жатыр. Мысалы, газдың өзі 1 миллиард 161 миллион теңгені құрап отыр. Бұның сыртында біздің жолдарымыз бар. Бұның сыртында жағы фок соғылып жатыр. Сөйінген жағы үйлер, мысалы, екімдерден астам қаражат бөлініп жатырмыз.
Баханас ауылдық округінде үш елді мекен кіреді. Баханас, Шарма мен Бояулы. Мәселен, Бояулы кәсіпкер қамқорлығындағы ауыл. Шағын ғана, бұл елде 30-дан астам отбасы шоғырланған. Жалпы 2009 жылы жүргізілген санақта 161 ғана адам тұратын. Қазір мұнда 183 тұрғылықты тұрғын бар. Бояулы бір қарағанда қарапайым ғана. Тұрғын санының аздығы мен ауылдың шалғайлығына қарамастан үлгілі елді мекен. Бояулықтардың айтуынша түрлі делегация мен маңызды қонақтар мұнда жиі келеді. Бұл ауылда әлеуметтік түйткіл мәселе жоқтығын ерекше атап өткен жөн. Жолы жөнделген, үйге қажетті коммуникация тартылған, мектеп, спорт алаңы, медресе мен мешітте салынған. Жолдың екі жағына электр тоғы жүргізілген. Бірнеше жыл бұрын ауылдағы барлық кабель желілері бағанда жаңартылған. Ауылда электр жарығы сөнбейді. Былтырғы жылы жұмыспен қамту бағдарламасы аясында, жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы аясында осы ауылға айналма жол 530 метр ұзындығы, бұның сыртында автокөлік тұратын тұрақ, сонан кейін тротуар салынып берді 23 миллионның құны. Жалпы бояулықтардың жағдайы жақсы, десе де тұрғындар жайылым жер тапшы екенін айтады. Әр үйде ірілі ұсақты қара мал басы бар. Қорадағы төрт түлікті жазда ауыл маңындағы алқапқа жаяды. Оның өзіне жайылымның айналасында егістік пен іле өзені жатыр. Жайылым жер тапшы болғандықтан мал басы егістікке түседі. Сондықтан бояулы тұрғындар округ әкімінің есебінде жер мәселесін шешіп беруін сұрады. Жаздыгүні егіс еккеннен кейін мал түседі, мал түскеннен кейін штрафы бар оның. Соны жеке бағатын малымыздың жері аз. Жоқ деді болады, өйткені жан жағы канал, су, леміз бар. Сол осы мәселені шешіп берсеңіздер, мал үшін ғой, енді кіші ауыл болғаннан кейін малсыз болмайды, өйткені мал мені күн көріп отыр. Жайылым жердің жетіспеушілігі тек Бояулыда ғана емес, ауданның өзінде де тапшы. Өйткені Балқаш өңірі ырысқа бай, алқаптардың басым бөлігі егістік. Жалпы округ әкімінің есептік жиынында бұдан бөлік жер, көгалдандыру, баспана мәселесі көтерілді. Қабыл Сәдуақасұлы жиында тұрғындардың сұрағына жауап беріп, жақсы жаңалығын да жеткізді. Осы ауылымызға газ тартылып жатыр, құны 1 миллиардтан астам. Балқаш ауданында бақанасты ішінде сап жатыр. Амандық болса осы көктем айында, март айында толығымен бітіреді. Бақанасы бітіреді. Екінші ауыл бұл Ақдалауында жұмыс жүріп жатыр. Биыл енді қуантарлық жағдай, себебі осы 4 ауылға қаражат бөлінді деді. Оның ішінде осы Бояулы елді мекенінде бар. Амандық болса биыл осы Бояулы елді мекеніне де газ тартылады. Көп балалы отбасылар мен аз қамтылған жанұяларды тұрғын үймен қамтамасыз етуде Бақанас ауылында биыл 5 қабатты 40 пәтерлі тұрғын үйдің құрылыс жұмысы басталады. Оған бөлінген қаражат 295 миллион теңге. Сондай-ақ осы үйлердің абаттандыру және инженерлік коммуникациялық желілерінің құрылысына 109 миллион теңге қаржы бөлінген. Елдана Сәрсенбаева, Мади Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Балқаш ауданынан. Қазақстанда індет өрши бастады. Өткен тәулікте 1548 адамнан тәж вирус анықталды. Оның 235-і Нұрсұлтан қаласынан. Қауіпті дертті жұқтырғандар мұнан өзге Ақмола мен Павлодар облысында көп тіркелген. Мегаполис Алматыда 130 адам жұқтырыпты. Жалпы республика бойынша коронавирус инфекциясынан 26 мың адам ем қабылдауда. 302 науқастың жағдайы ауыр, 39-ы өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Талдықорғанда демалыс күндері көптеген қоғамдық орынның жұмысы тоқтады. Десе де эпидемиологиялық жағдайға байланысты қабылданған талаптарды орындамайтындар бар. Құқық бұзушылықты анықтау мақсатында мониторинг тобы тексеруге шықты. Талдықорғандағы екінші локдаун шарасы санитарлық ережелерді сақталу-сақталмауын тексеру жалғасуда. Бұл төртінші шағын аудандағы коммуналдық базар. Мұнда әдеттегідей азық-түлік алу үшін сабылған халық жоқ. Саудасын қыздырған саудагерлер жұмысын тоқтатқан. Жәрменке аумағы жабық тұр. Есесіне соның жанындағы смол супермаркетінде тұрғындардың қарасы қалын. Дүкен кіреберісінде маскаларын киіп, ішіне кіргенде шешіп тастайтындар жетерлік. Ұзын сонар кезектегілер ара қашықтығы сақталмаған. Тұтынушылардың дене қызуын бақылайтын құралдары жоқ. Станция, вот, расчет квадратуры, на количество посетителей, ничего не соблюдается. Мы на бесмену турмузу, али бежок,
Демалыс күндерін пайдаланып, азық-түлікке қамданған тұрғындар Дәулет сауда үйінде қаптап жүр. Мекеме басшылары санитарлық талаптарға салғырттық танытқан. Кіріп шыққандардың санын, олардың қорғаныс құралы мен дене қызуын өлшетіндер жоқ. Ал саудагерлер халыққа медициналық қолғапсыз қызмет көрсетуде. Локдаун күндері рұқсаты бары азық-түлік дүкендерінде анықталған олқылықтарға байланысты түсініктеме алынды. Әкімшілік хаттама толтырылды. Шахарда демалыс күндері тыйым салынған киім дүкені жұмысын жалғастырған. Монако сауда үйінің сатушысы қаладағы бас санитар бекіткен қаулы талабын бұзбадық деп ақталды. Бірақ... Мы не работаем, у нас ревизия. Вот 2 часа назад работаем в обычном режиме с 12 до 9. Тем более вы разместили рекламу в Инстаграме. Жалпы қалада соңғы қаулы 12-ші қаңтарда күшіне енді. Локдауннан бөлек карантиндік талап күшейтілді. Кейбір мекемелердің жұмыс уақыты шектелді. Мониторингтік топ мұны қатаң қадағалауда. Күні-түні тексеру жүргізеді. Нәтижесінде соңғы 10 күнде 170-тен аса нысан аралады. 90-нан аса құқық бұзушылық тіркелген. Мамандардың айтуынша, санитарлық талаптарды сақтамағандарға әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Бүгінгі күннің өзінде 40-тан аса объекттер тексеріліп отыр. Оның 4-теуінде жаңа карантиндік шараларды бұзу фактілері тіркеліп отыр. Жалпы негізі біздің субъектілер қазір жаңа қаулыда қойылып отырған талаптарды сақтап отыр. Көп мекемелер жұмысын тоқтатып отыр. Ресторандар, моншалар деген сияқты. Былтырғы жылғы жаңа сандармен салыстырғанда биылғы құқық бұзушылық сандар азайып отыр. Айта кетейік, Алматы облысы сары аймақта, ал облыс орталығы, яғни Талдықорған, қызыл аумаққа енген. Эпид ахуал ушығып кетпес үшін мамандар халықты санитарлық талаптарды қатаң сақтауға шақырады. Бірден қауіпсіздігі баршаның қауіпсіздігі екенін естен шығармайық. Мадина Берқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Бүгіннен бастап отандастарымыз зейнетақының бір бөлігін алуға өтінім тастай алады. Ол үшін міндетті түрде электронды қолтаңба болу керек. Сол арқылы сайтқа кіріп, қаражатты қандай мақсатта жұмсайтыныңызды көрсетесіз. Сосын сіздің өтінішіңізді зейнетақы қорында 5 күн қарайды. Мақұлданса, отбасы банктен немесе екінші деңгейлі банктен ашылған шотқа ақшаңызды аударып береді. Бірақ мұнан ұмытпаңыз, егер сіз құжаттарыңызды 45 күннің ішінде жинап, қаражатты осы аралықта жұмсап үлгермесеңіз, қор қызметкерлері зейнетақы жинағын қайтарып алады. Алайда екінші рет құжат жинауға мүмкіндік беріледі, дейді Отбасы банкі акционерлік қоғамының басқарма төрағасы. Мысалы, Ислам банкі өтінішін мақұлдады дейік, немесе Отбасы банкі мақұлдауы мүмкін, бірақ үй сатушы айнып қалып жатады. Адам болған соң ондай болады. Мұндай жағдайда өтінім 45 күннен кейін күшін жояды. Біз ақшаны бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы шотыңызға аударамыз. Қайтадан алу үшін қосымша өтінім беру қажет. Ескере кететін жайт, туыс адамдар зейнетақы жинағына бір-бірінен үй сатып ала алмайды. Ал зейнетақының бір бөлігін емделуге жұмсау ережелері әлі бекітілмеген. Осы айдың соңында жарияланады деп жоспарланып отыр. Естімеген елде көп, Үндістанда сиыр құқын қорғайтын жаңа заң бар. Оны бұзған алғашқы адам қамауға алыну мүмкін. Ал Жерорта теңізінде салмағы 75 тонналық киттің өлексесі табылды. Жаһан жаңалықтарын көріңіздер. Үндістанда сиыр құқын қорғайтын жаңа заң бар. Оны бұзған адам қамауға алынады. Карнатака штатының тұрғынына тағылған айып қауіпсіздік шараларын сақтамай сиыр тасымалдағандығы. Сол себепті жұрт полицияны күтпей, оны таяққа жыққан. Қазір ол ауруханада жатыр. Сауыққаннан кейін 3 жылға сотталады, немесе 7 мың доллар айыппұл төлеуі мүмкін. Штат полициясы азаматқа күш көрсеткен белсенділер заң алдында жауапқа тартылады дейді. Италияның Неаполь қаласы жағалауында ірі киттің өлексесі табылды. Жергілікті биліктің айтуынша, бұл Жерорта теңізінде табылған ең ірі киттің бірі. Сүтқоректінің ұзындығы 20 метр, ал салмағы 75 тонна. Жануар теңізден бірнеше күн бұрын табылған еді. Қазір биолог мамандар киттің не себепті өлгенін анықтауға кірісті, ал оның қаңқасы жергілікті мұражайға беріледі.
Батыс Балкан аймағында қоқыс мәселесі өзекті. Бұрын Патпека ананың изумрудты көлі балық аулайтын тамаша жер еді. Ал қазір қоқыс исінен бұл маңда жүру мүмкін емес. Қаңтар айында толассыз жауған жаңбыр жағалаудағы қоқыстың барлығын Босияның шығысындағы Дрена өзеніне құйған. Осындай жағдай солтүстік Македония мен Касавадада да бар. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Жетісулық мәнерлеп сырғанаушылар Қазақстан кубогы үшін өтетін кезеңдік жарыстарға дайындалып жатыр. Алғашқысы ақпан айында өтеді. Жерлестеріміз Алматы қаласында, Алматы арена спорт сарайында, мұз айдынында жаттығу өткізуде. Республикалық жарысқа өңірімізден 5 спортшы қатысады. Мадияр Уахит алғаш 4 жасында аяғына коньки байлапты. Содан бері осы спорт түрін сергетіп келеді. 17 жастағы бозбала қазір мұз үстінде төселіп, мәнерлеп сырғанаудың шеберіне айналған. Ол Қазақстан кубогында өздік үштік қатарынан көрінуді көздейді. Оған шамам жетеді, дейді жас өрен. Мадияр бұған дейін республикалық жарыстар мен халықаралық турнирлерде жүлдегер атанған. Мақсатым мастер спорты алу тиіспін. Жақында кубок Қазақстана болады. Чемпион болу үшін тренировка жасаймыз. Болашағынан зор үміт күттіретін спортшының тағы бірі Елисей Волков. Жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионы. Биылда сол нәтижемді қайталап, халықаралық турнирлерде топ жарсам дейді. Қазір мәнерлеп сырғанау элементтерін сауатты орындайды, тіпті күрделі жаттығуларды нақышына келтіре жасайды. Волков қандай жағдай болмасын дайындықтан қалып көрмепті. Соперники. Басты қарсыластары елордалық спортшылар мен Шымкенттік және Қарағанды облысының мәнерлеп сырғанаушылары. Мен мақсатыма жету үшін үнемі мұз айдынында дайындаламын. Мамандардың айтуынша мәнерлеп сырғаны өнерінің бақыты тек тынымсыз еңбек еткен адамға ғана басын ет. Өйткені әуен ырғағымен үйлесе билеп, күрделі жаттығуларды мұз үстінде орындау екінің бірінің қолынан келмейді, дейді мамандар. Сондықтан спорт шеберін шығару үшін кем дегенде 7-8 жыл керек. Бұл бапкерлер пікірі. Подготовка сейчас очень хорошая получается, да. Жаттығу жақсы жүріп жатыр. Ең бастысы спортшылар сапалы құйылған мұз айдынында конькимен сырғанап, шеберлігін шыңдауда. Шәкірттерімнің барлығы ел біріншілігінде жүлдегер атануға лайық. Айта кетер бір мәселе, мұна мұз айдыны облысқа қарамайды, Алматы қаласыныкі. Сондықтан болашақта өз өңірімізде арнаулы мұз айдыны салынып, бізге берілсе екен дейміз. Қазір күні облыстық спорт басқармасы Алматы қаласындағы қысқа спортқа арналған орталықтармен келісім жасасқан. Осы бойынша жетісулық атлеттер бұл кешендерді тегін жаттығады. Өңір басшылығы өкілдерінің айтуынша алдағы жылдары Алматы облысында да мұз айдыны ғимаратын салу жоспарланып қойған. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Алматы қаласынан. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы. Эфирде ауышқанша аман болыңыздар.